Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wal'aqibatu lil-muttaqeen, wassalatu wassalamu ala rasulihil kareem, Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum, rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hurmatli jamaat, qadrli ulkan jasta, ақсақалды аталарымыз, апайлар, бауырлар, Алла тағала баршаларыңызды қасиетті жұма күні басып келген қадамдарыңызға шексіз әжір хасанат, сауаптар жазсын. Баршаңыздың ниеттеріңіз қабыл болсын. Алла субханаху ва тағала жалған дүниені өз пенделеріне құлшылық ибадат жасай отырып, өз нәпсісін тыйып, екі дүние жақсылығы мен игілігіне кенелуді мұрат пен мақсат ететін мұсылман ғып жаратқан Алла тағалаға сансыз шүкірліктер болсын. Алла субханаху ва тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде «Астағиду билла, ва ин тағду ниғметаллахи ла тұхсуха» дейді. Егер де сіздер Алла тағаланың берген нығметтерін санайтын болсаңыздар, оның есебіне жете алмайсыздар. Алланың берген нығметтерінің санына жете алмайсыздар. Өйткені біз Алланың жаратқан мақлұқымыз, шектеуліміз. Шексіз ол жаратушы Алла субханаху ва тағала. Өйткені бар көзімізге көрініп тұрған нығметтердің де қадіріне жете алмай жатамыз. Сондықтан да Алла субханаху ва тағала, егер менің берген нияматтарымды санайтын болсаңдар, оның есебіне жете алмайсыңдар дейді. Алланың берген барша жаратқан мақлұқаттың ішінде абзал етіп адамзат баласына берген нияматтарының бірі ой, ақыл, сана, сол ойлағанымызды, ақыл пікір еткеніміздің қорытындысын тілімізбен жеткіземіз. Сол нығметтердің бірі тіл. Осы Алланың берген нығметі тілден жақсы жағына қарай да пайдаланып, жақсы жол көрсетуге де болады. Тілден жамандық пен пәлекеттің де келуіне де себепкер болады. Осы нығметті біз қалай Алла тағаланың нығметін қолданып пайдаланып жүрміз. Сондықтан да пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллам Абу Саид Худридан риwayat етілген хадисте Тирмизиден адам баласы таң аттырса, оның барлық мүшесі тілге біздің жағдайымызға қатысты Алла тағаладан қорқ. Сен түзу болсаң, біз түзуіміз, сен қисайып бұзылсаң, біз де бұзыламыз дейді екен деп пайғамбарымыз жеткізеді. Демек, барлық мүшедегі ойланған іс-әрекеттің бәріне түсу сол тіл. Сөйленген сөзді қайтарып айта алмайсыз. Оны қайтып алуға болмайды. Сол секілді тілмен айтып болғаннан кейін ол кесіп түсетін қылыш іспетті. Құран-ы Кәрімде Алла субханаху ва тағала «Астағиду билла, ма йалфизу мин қаулин илля ладайхи рақибун атид» садақаллаху лазым. Бір сөз айтылса, оны бақылап тұрушы бар. Қандай да бір сөз айтқан болсаңыз, оның бақылау. Ой, барша сіздің ойыңыз, ең бастысы сөйлеп тұрған сөзіңіздің баршасын Алла тағаланың әмірімен бақыланып тұрғанын айтты. Абу Бакр радиаллаху анху айтады, тілін нұсқап тұрып, мынау менің жер жебіріме жеткізет деп 30 тістен шыққан сөз адамды тозақтың түбінен бірақ шығаратынын ескерткен екен. Хадисте пенде ешбір мән бермен Алла тағала ұнамды бір сөз айтып, сонымен мәртебесі де дәрежесі де көтеріледі. Сонымен бірге пенде ешбір ескермей Алланың ашуын тудыратын
бір сөз айтып, тозақтың түбіне қолдырайды дейді. Бұхари мен Муслимнен риwayat етілген хадисте. Ғалымдардың, ғұламалардың көптеген Алла Тағаланың Құраны мен Пайғамбар алейхиссаламның сүннет хадистеріне сәйкес көп басқа келетін пәлекетте, пәледе біздің халқымызда тілден екендігін айтты. Ибн Аббас радиаллаху анху айтады: "Сорын құрысын, жақсы сөз айт, олжалы боласың. Немесе үндеме, пәлекеттен құтыласың. Әйтпесе, айтқан сөзіңнен опық жеп өкінесің" деп айтты. А Ибн Масуд радиаллаху анху: "Жер бетінде тілден артық ұзақ қапасқа тоғытылуға лайықты нәрсе жоқ." Жер бетінде тілден артық ұзақ қапасқа тоғытылуға лайықты нәрсе жоқ. Демек, 30 тістен шыққан сөз 30 рулы елге тарайды. Тілімізбенен айтып қойғаннан соң оны қайтарып алу қиын болады. Соңын кешірім, одан басқа да бір өтініштерменен бір араны түзеген секілді боламыз. Бірақ тілмен айтылғаннан кейін ол оның өңменінен өтіп кетті. Ол өмірі жадынан шығара алмайды, ұмыта алмай қалады. Сондықтан да Алланың берген нәуметін игілікке жұмсау бұл мұсылманның міндеті болып саналады. Ауыздан шықпаған сөз сіздің тұтқыныңыз. Демек әлі айтылмаған сөз сіздің құзырыңызда, ықрарыңызда. Оны айтуға да болады, айтпастан сақтап жүре беруге болады. Ол сізге бағынып тұр. Айтсаңыз, ол сіздің құзырыңыздан шығып кетеді де, керісінше сіз соның тұтқынына айналасыз. Біреуге осы сырымды ашпаймын, айтпай-ақ қояйыншы деп қанша ойланып жүріп, бір күні ішіне сыймастан әлгін айтып қойғаннан кейін сол кісі екінші бір адамға айтып қоямын деп, соның көңіліне қарап, соның тілеуін тілеп, сонымен сақтанып жүреді. Өйткені сол өзіңіздің құзырыңызда тұрғанда, демек сіз айтпағаныңызда, керісінше сол сөз сіздің тұтқыныңыз еді. Ал бұл жерде айтылып кеткеннен кейін сіз оның тұтқынына айналдыңыз. Қасиетті Құран-ы Кәрімде де осы тілден келетін апаттарды көптеген аяттарда баян етілген. Демек Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол барлық пәлекеттің тілден болатындықтан соны сақтануды ишарат етіп көрсеткен. Демек тілмен мақтанамыз. Әсіре мақтап кетеміз, тілменен біреуді даттай бастаймыз. Оны ең төменнің төменіне түсіріп жібереміз. Көзіміз көрмесе де, қолмен ұстамасақ та, тіл дегенде сүйек жоқ, өз ықрарына қарап бізді жетелеп кете береді. Сондықтан да Имам Ғазали айтады, адамдар бірінші түрткі болатын дүние кісіде бұл ой екендігін айтады. Ой адамның қалау сезіміне түрткі болады, соны қозғайды. Қалау шешім қабылдауға қозғайды. Соның нәтижесінде барып, төртінші деңгейде барып, ниет қалыптасады. Демек, мен осылай ойлаған едім деген сөзбен, мен ниет қылған едім дегеннің арасында бірнеше санатты, бірнеше баспалдағы бар екен. Өйткені ойладыңыз, әлі ол ой шешімге келген жоқ. Ойлағаннан кейін, егер ойыңыз түбегейлі, қорытындыланған нәтижесін, ақыр соңын есепті ой болатын болса, соны үшін жүректен көңіліңіздің қалауы болу керек. Сонан кейін шешім қабылдарда таразыға салыну керек. Айту мен айтпаудың екеуінің байланысы артық кемдігі жоқ болатын болса, Пайғамбарымыз алейхиссалам айтқандай, абзал айтпай қойғаныңыз абзал. Жоқ, шыдай алмай бара жатсыз, айтқыңыз кеп тұр. Осындай шешімге келдіңіз, демек соның нәтижесінде ниет болды, сонан кейін ол іске асады. Мен ниет еткен ем деген мен ойлаған ем дегеннің арасындағы бірнеше дәрежелі айырмашылығы бар екендігін айтады имам. Тіл екі жағы да өткір қанжар,
ақылды да дұрыс жолдағы адамның тілі жақсылық пен ізгілікке қолданады. Ал ниеті жаман адамның тілі шаян сияқты өзіне де басқанында олы сөздерімен опат етеді. Демек, тілден келетін он апатты жеткізеді. Демек, сол апаттың ең біріншісі «Аш-ширку билля». «Яқулул хафиз ибн Раджаб, фа инна маасиятун нутку ядхулу фиха аш-ширку, ва хуа азаму зунуб айндаллахи азза ва джал. Ва ядхулу фиха аль-каулу алаллахи бигайри айн». Демек, тілдің өзінен шығады. Алланың бір екен, бар екендігіне, хақтығына, Аллаға серік қоспайтындығына діни таным түсінікпенен жетіп тұрып, бірақ Аллаға серік қосу секілді күнәлі істі болатын болса, тілден келетін апат екендігін жеткізеді. Уал афату сани аль-каулу алаллахи бигайри ильм. Фа иннал каулу алаллахи тааля бигайри ильмин хуа мин аъзаму зунуб. Екіншісі, ешбір білімсіз пәтуа айту. Абдуррахман ибн Абу Лейла, мен бұл мешітте 120 ансар сахабаны көзім көрді. Олар бір хадис айтса, бауырының сол хадисті айтып, өзі аман есен құтылуды қалаушы еді. Бір пәтуа айтса, орнына бауырының сол пәтуаны айтып, өзі аман есен құтылуды қалаушы еді дейді. Демек, айтылатын сөздің дәйегі, сүйенетін жері болу керек. Демек, шариғатқа негізделуінде. Құранға, пайғамбар хадисіне, ғұламалар сол Құран мен сүннетті жетік білген ғалымдардың ортақ пікіріне сәйкестендірілген, соған сүйенген болса, онда ол апат алдын-алына. Сонымен бірге үшіншісі әл-ғиба. Бұны баршамыз жақсы білеміз, ғайба. Енді осы ғайбаттың өзі «Әл-ғиба, уәл-ифк, уәл-бұхтан». «Фаида кәна фи ахика ма тақулу фәхия әл-ғиба, фаида құлту фихи ма балағака анху фәхуа әл-ифк». Демек, кісінің өзі болмай тұрып, оның сыртынан топшылап айтып жіберу, тіпті ақиқаты болып тұрған болса да айтып жібергеніңіз болатын болса, кісі ғайыптағы адамның артынан сөйлегендіктен бұны ғибат дейді. Егер де айтып жатқаныңыз ақиқат болатын болса, сіздікі бәрібір ғайбат болды. Ал айтып жатқаныңыз ақиқат емес, өтірік болатын болса, онда сіздікі жала болды. Ғайбат және бұқтан ғайналды. Демек, сондықтан апаттың үшіншісі кісінің артынан, оның өзі жоқ кезде артынан жамандап айтуды ғайбат екендігін. Сондықтан да ғалымдар, егер де ол ақиқатына жетіп айтқан болса ғайбат, егер де ол айтып жатқаны шындыққа жанаспайтын болса, онда ол жала екендігін айтады. Уал афатур рабиъ аль-кизб. Төртіншісі өтірік айту. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, 13 жыл Мәккәтіл Мүкәррамада Алла Тағаланың бірлігі мен хақтығына иман келтіруге шақырды. Ибадат пен құлшылықтардың мәселесінен бұрын «Ла иләхә илләлла Мұхаммаду Расулулла» Алладан басқа құдай жоқ. Бұтқа да құсамайды, мақлыққа да құсамайды, ешқандай бір жаратылысқа құсамайды. Құдіретім мен Алла Тағаланың ұлылығы шексіз екендігін соған насихаттады. Пайғамбарымызға бірнеше жүздеген сахабалар соңынан ерді. Демек, мұсылман болды. Бірақ мұсылман болғандар әлі нифақ мәселесі болмаған еді. Мәккәтіл Мүкәррамадан Мәдинаға келгеннен кейін, міне сол иман келтіріп, өзін шынайы мұсылманбыз деп жүргендердің арасында 200-лік мұнафиқтық пайда болды. Сондықтан қасиетті Құран-ы Кәрімде мұнафиқун деген сүре бар. Мұнафиқтар 200-лер. Пайғамбарымыз алейхиссалам, «Мән хуал мұнафиқ?» Мұнафиқ деген 200-лі болған адам кім дегенде, біріншіден уәде береді, екіншісі орындамайды. «Иза уәде уәхла». Уәде етеді, бірақ оны орындамайды. «Мені осын орындаймын, пәлен кезде орындаймын, валлахи билләхи» деп Алланың атыменен айтып жатады, бірақ орындамайды. Бұл бірінші белгісі. Екіншісі, сөйлесе өтірік айтады.
айтып жатқан сөзін адамдарды өзіне қарату үшін соны бояуын көбірек қосып, мен мұндалап өзіне қарап шақырып тұру үшін, о, пәленше керемет айтады екен деген секілді сөзінде өтірігі көп болады. Демек өтірігі болғаннан кейін пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам айтады, о, аятыл мунафиктің біреуі осы. Мунафик белгілерінің бірі. Үшіншісі аманатқа қиянат қылу. Уайду тумина хаф. Егер ол бір нәрсені аманат етіп тапсырған болса, сол аманатқа қиянат жасаған кезде, міне ол да сол екі жүзділіктің белгісі екендігін айтады. Сондықтан да тілден болатын апаттардың төртіншісін мұнда өтірік айтудан екендігін айтады. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өз хадис шарифінде екі жүзділіктің бір себептері болатынның бірі осы өтірік айтудан екенін айтады. وَالْآفَاتِ الْخَامِسَةِ الْكَلَامُ بِالْبَاطِلِ اَوِ السُّكُوتِ عَنِ الْحَقِّ. Бесіншісі, сөйлесе күнә бұзғын сөз сөйлейді. Бір нәрсені білдіріп айтатын сөз сөйлейді. Жөнін айтпайды. Жөнін айтқысы келмейді. Егер ол мұсылман болса, ол құлшылықта амалда болса, баршасын орындап жүргендіктен ол енді сөзі түзу болу керек. Бірақ сөйлесе, сол сөзін бірдеңені бұзып білдіріп айтады. Ауи сукут анил хак. Ақиқат нәрсені көзі көріп тұрып, көзі жетіп тұрып, сол нәрседе үндемей қалу. Сондықтан да тілден болатын апаттардың бесіншісі ретінде осыны түсіндіріп жеткізеді. Демек, егер де кісі ақиқатын көзі көріп тұрып, баршасының мәнін түсіне отырып тұрса да, ол жерде айтып жіберетін болса, үлкен бір дауға айналып кетпестігін сақтану мәселесі болса, бірақ ақиқатын көзі көріп тұрса да, бірақ соны білмегенге алып тұрып айтпайтын болса, бесінші апат екендігін айтады. Алтыншысы, әс-садисату шахадату зур. Яғни жалған куәлік ету. Демек, барлық нәрсені көріп тұр, ақиқатына көзі жетіп тұр, солай тұрса да, ол жалған куәлік етуге жаны құмар. Демек, оны бір нәрсеменен қызықтырып қойған. Біреу қаржы беремін деді, біреу оған басқа жақтан қолдау көрсетемін деді, сол жерге барады. Демек, оның мұсылмандығы, оның құлшылығы, оның істеген мінәжаты, дұғасы қалай қабыл болады. Өзі барша нәрсені ақиқатын көріп тұрса да, ол теріс куәлік ететін болса. Сондықтан ғұламалар тілден келетін апаттардың баршасын түсіндіруімен бірге ең бастысы осы тілден жақсы сөзден шығатындығын айтады. Астағизу билла, қасиетті Құран-ы Кәрімде, «Удуу илә сәбили раббика біл хикмәти вәл мау'изатил хасана, ва жәдилгум билләти хия ахсан, инна раббака хуа а'ламу бимен далла ан сәбилихи, ва хуа а'ламу біл мухтадин». Садақаллаху әл-Азим. Алла Субханаху ва Тааля Құран-ы Кәрімнің Нахл сүресінде бізге ашық айқын баян етті. Сендер Алланың жолына шақырған кезде хикметпен шақырыңыздар. Даналық тұрсын. Даналықтың ішінде кішіпейілдік тұрсын. Ізгілік болсын. Мейірім болсын. Адамдардың бірін-біріне деген жанашырлық, адамдардың бірін-біріне деген махаббат болсын. Сондықтан да сөзді айтатын кезде төбесінен дөп қойып қалмастан, соны хикметпен, даналықпенен дінге шақырыңдар. Алла Тағаланың хикметпен дінге шақырыңдар деп Алла Тағала Құран-ы Кәрімде бұйырады. Уал мауизатил хасана, уағызды айтып жатсаңыздар, көркем етіп айтыңыздар. Кісілерді қуантырып, үміттендіріп, адамның үмітін үзіп қоюға болмайды. Сондықтан да кісінің үмітін үзбестен соны қуантырып, көркем етіп, тартымды етіп уағызды айтып, насихат жасаңыздар. Үшінші, жәдилгум билләти хия ахсан.
адам болғаннан кейін арасында келіспеушілік болып қалады. Өз пікірін дәлелдегісі келіп, арасында пікір талас болады. Осы пікір таластың кезінде сіздер тағы да Алла субханаху ва тааля бізге бұйырады, бірін-біріне мәдениетті түрде, сыпайы түрде пікір талас етіңіздер. Өйткені менікі ғана дұрыс, екінші қарсылас кісі менің айтқанымды орындай қоймады, немесе келісе қоймады деп жағадан жармасып, яки болмаса бет бұрып теріс қарап кетуге болмайтындығын айтады. Демек, пікір таластың өзінде де оның мәдениеті, сыпайылығын сақталу керек екенін айтады. Бұл ислам дініндегі дін насихатында жүрген бауырларымызға да біздің жамағатымыз үшін де, демек, уағыз айтып, Алланың дініне шақырсақ, хикметпен айтуымыз керек. Осының баршасын жеткізіп тұрған құрал, тағы да жоғарыдағы айтқан уағызымыздың тақырып отырып отқан тіл. Демек, сол тіл арқылы тілді қалай қарай игеріп, соған қарай өзіңіз реттейтін болсаңыз, ол сіздің айтқаныңызға көніп бағынады. Хикметпенен Алланың дініне шақырыңдар, көркем уағыз айтыңдар, мәдени сыпайы түрде бірін-бірлеріңізбен пікір талас етіңіздер. Жоқ, пікір таласында мен айтқан дәлел бойынша келісе қоймады деп екінші біреуді жек көріп кетуді болмайтындығын Құран-ы Кәрімде Алла Тағала біз пенделеріне бұйырып тұр. Тіпті сол менің көзқарасыммен келісе қоймады деп, тіпті діндес бауырының өзін дінсіздер қатарына қосып жіберуге дейін баратынды жағдайлар кездеседі. Ол ақиқат. Демек, جادلهم بالتي هي احسن ان ربك هو اعلم بمن ضل عن سبيله. Өйткені әлбетте Алла Тағала ашық айқын білет, кімнің Алланың тура жолынан теріс қарап адасып бұрып бара жатқанды. Алла Тағала білуші. ان ربك هو اعلم بمن ضل عن سبيله وهو اعلم بالمهتدين. Және кім түзу жолда кетіп бара жатқанды Алла Тағала біледі. Жоқ, менің өзімнің көзқарасым мен ұстанымым түзу, менің ғана көзқарасымдағы діни сенімім түзу деген секілді сол мақсатта кететін болсаңыз, жоғарыдағы айтылған аятқа қайшы келіп қаласыз. Осының баршасын жүзеге асыратын, іске асыратын Алланың берген неғматы тіл. Сондықтан да біздің халқымызда басқа бәле тілден деп айтады. Тілді жүгенсіз етіп жіберетін болса, адамның өзін жүгендеп алып, өз ықрарына алып, тауға да басына ұрады, тасқа да ұрады. Ал пенде өзі сол Алланың берген нығметін өзіне жүгендеп, өз ықрарына көндірген кезде, ол өзінің ойлаған жағына қарай, ақылға, ойға салып, таразылап отырып барып, жақсы ниеттерге ғана қолданады. Сондықтан да Алла субханаху ва тааляның берген ниғметтерінің бірі бірегейі деуге болады. Бұл кісінің ойын, кісінің іс-әрекетке түсуіндегі қарым-қатынастағы және Аллаға деген өзінің шынайы ықылас махаббатында, дұғасында жеткізуші Алла тааланың берген нығметі, адамның құралы тіл деуге болады. Сондықтан қадірлі жамағат, бұл уағыздарды айтудағы мақсат Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Хунайн соғысы кезінде сахабалардың ішінен біз көпшілігімізбен артық болдық деп аздап мақтанғандығы жөнінде оны ескерту Алла Тағаладан қасиетті Құран-ы Кәрімде аят түсті. Өйткені сендер біз көппіз деп өздеріңді жоғары ұстап менменшілікке кетіп бара жатсыңдар, оның дұрыс емес екендігін ескертті. Сол секілді менің ғана ұлтым ғажап, менің ғана ұстанған жолым дұрыс деген секілді адамның өзінің таным түсінігінде басқа шабы қойып қалыптасатын болса, демек оның астарында кібірлік жатады. Мен өте білімді адаммын, басқаларға қарағанда артықтаумын дейтін болса, бұл жерде оның білімі сауап үшін істеген амалының баршасы жоққа шығады да, керісінше бұл күнәға айналады.
мен өте ақылдымын, ақылдылығымның арқасында айлакерлігім бар, басқа адамдарды өзімнің ыңғайыма қарап, соны жұмсай алып жатырмын деп, адамдардың арасында айла жасағанды ақылдылығым деп іштей өзіңіз қаттырақ ойлансаңыз, бұл кезде де кібір келеді. Яғни, кісіге менмендік пайда болады. Ал өздеріңіз білесіздер, дінімізде менмендік күнә. Сондықтан да соның баршасына себепкер болатын Алла субханаһу ва тааланың берген нығметтерін өз игілігіне жұмсау болып саналады екен. Ең бастысы, бүгінгі уағызымызбенен түйіндейтін ойымыз, Алла тағала пендені жер бетіне жалған дүниеде бұл дүниенің игілігінен пайдаланып, ұрпақ өсіріп, және осы дүние игілігінің баршасын Алла тағала өзі бұйырғандай, қылдай қиянат жасамастан, адамдарға зұлымдық көрсетпестен, өте мәдени, сыпайы, өте мейірімді адамдар арасында ынтымақ пен бірлікті мұрат етіп, өмір сүріп, және екінші дүниеде Алла тағаланың игілігі мен бақи дүниеде жақсылығына кенелу үшін өмір сүрген адам, бұл кемел мұсылман болып саналады. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям иманды толықтастырып тұратын, тұтастығын қалыптастыратын бір ғана мен Аллаға иман келтіріп құлшылықта болғанымен ол иманның толық тұтастығының баршасына кейде аздап жетіспейді. Себебі пайғамбарымыз алейхи салам аль-хаяу минал иман дейді. Сіз ұятты кісі болған болса, бұ да иманды дейді. Сабырлы болған адам иманды дейді. Демек, ағайын туысына, бауырына бір мейірімді қолышын берген көпшіл болған адам иманды дейді. Қоғамды және осы өзі өмір сүріп отқан мекенді, отанын, елін, жерін сүйген адам иманды дейді. Айта берсек, осы барша имандылықты қалыптастыруын, соның тұтастығын толықтап тұратын баршасының жинағының баршасы келіп, біздің тұтастай имандылығымыз қалыптастырады. Алла тағала имандылығымыздан айырмасын, ислам дініне Алла қуат берсін, жастарымызға Алла инсаф, тауфик, имани хидаят берсін. Алла субханаһу ва тааля тәуелсіздігімізді баянды етсін. Алла елімізге, жұртымызға амандық берсін. Елбасымызға Алла тағала қуат берсін. Алла халқымызға бірлік, ынтымақ берсін. Осы жасап жатқан амалдарымыздың, оқып жатқан намаз құлшылықтарымыздың, тұтып жатқан оразаларымыздың, біздің атқарып жатқан хаж амалдарымыздың Алла тағала игілігін екі дүниенің жақсылығына бөлінуді Алла тағала нәсіп етсін. Аллахумма раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар ва адхилналь джанната маал абрар ва ахири давана анильхамдулиллахи раббиль аламин. Рахматка я архамар рахим.